минутта айуланы қарай лақтырған. Атан бірінші болып. Ал қазір алыстан бақытталды. Соққы және есеп ашылып отыр. Оңтүстік командасы ойынның 26-шы минутында алға шықты. Есеп 1-0. Доптыры қайтара білді. Марсиян көтерген бұштама добы және есеп 1-1. Иван Садовничи. Не осындай стандарттары. Тигран Марсигенға қарсы ойын тәртібі бұзылды. Ал бұл жерде Тигран Марсиген алаңнан қуылып отыр, бас төрешіге айтқан көріп тұрғандай, ал қазір шабуылда. Қайсар футболшылары Пунышев атыс қазір қақпаға соққы бақтан және бұл гол. Қайсар міне осылай екінші экстра таймның басын бағыттады. Бұл жерде қорғаушының өзі допты Пунышев атысын аяғына салып берген екен. Ғалымжан Ермұрзаев. Қайсар командасы бүгін ауыр жеңіске қол жеткізді. 2-1 есебімен. Абзалов шоқан болатын. Карлос Фонсека енді қарымта шабуыл ұйымдастырып көрмек. Тамаша пас алмасу. Манзора екеуі Фонсеканың пасы соққы гол! Ертіс командасы гол соқты. Әулет асылған пас және гол! Гол! Есеп 1-1. Иван Садовничий тағы да гол соқты 20-шы нөмірдегі. Өткен жолы да кубокта гол соққан болатын осы. Мінекей бұл жолы да Асхат Тағыбергеннің берген дәл пасын Садовничий гол қайтарып алмады, тойтарыс та бере алмады. Аслан Рафхат сол жерде тұрған шамамен. Думан Әрзілдаев допты тартып алды қазір Парагольфтен. Асхат Тағыберген соққы және гол! Есеп 1-2. 1-2 Асхат Тағыберген жойқын соққыменен қазір Ертісті өте қиын жағдайға түсіріп отыр. Мінекей қараңыздар, қалай алды жойқын соққымен ешкім тосамайды. Просит Бочаров передачу, получает. Подача штрафную, удар и гол! Максим Фельдин головой забивает этот малыш очередной свой мяч. Очередной блестящий матч. Пробивать будет Барсегян, удар! Перекладину попадает армянский полузащитник. Читают. Да, все-таки гол. Засчитывает Артем Кучин. Нужно посмотреть. Все думали, что будет пробивать Тагберген, но нет. Пробил Барсегян. Мяч от перек. Очередная пушка в исполнении футболиста Кайсара. Вот теперь уже пошла жара в это противостояние. Кайсар добивается своего. Вот еще раз посмотрите. Забрасывает мяч на чужую половину поля. Джошуа Джон открывается там Куле Бомбо. Хорошая передача. Гол! Посмотрите, дорогие друзья, на скорость оторвался Джошуа Джон. Затем прострелил. И вот так вот Куле Бомбо, который в первом тайме несколько хороших моментов упустил, уже поражает ворота, практически пустые ворота Эмиля Балаева. Уже не смог выручить голкипер сборной Азербайджана. Сложно было ему отразить, тем более, когда пробивает в упор. Конечно, основная заслуга в этом голе принадлежит именно Джошуа Джому. Пас низом. Дядничук. Бочаров. Пас низом. Жупа! Удар! В этом противостоянии заброс. Показывают казардинцы, что да, пенальти назначает Артем Кучин. Рукой сыграл футболиста Бола.
Хаттенберген. Возможно, с Хаттенберген. Не знаю, кто будет пробивать пенальти. Вот еще раз посмотрим. Джаба Канкава рукой сыграл умышленно, собственно. Все зависит от Балаева и Барсегена. Разбег, удар, гол! КСР в финале Кубка Казахстана на флажке вырывает путевку в этот матч. Финальный поединок Кубка Казахстана. Бросились, уже счет их устраивал. Но вот казахстанцы добиваются своего, да, с пенальти. Но, тем не менее, победитель, как говорится, не судят. Вот такой вот характер должен у команды быть, которая хочет играть в финале. Еще раз посмотрите. Барсегян пробивает право от себя угол. Эмиль Балаев направление удара угадал. Но, тем не менее, выручить, отразить этот удар не смог. И тем самым свою Казахстана. КСР, конечно, сегодня приятно удивил. Петр Кжелчек, қазір допты тартып алды да, Алекске пас асырды. Руна Алекс Аймалайның ішінде, ол да пас беріп жүр, пас беріп жүр. Қазір Кжелчек, гол! Қызыл қағазын Асхат тағы берген келді. Жабық тұр бұл жерде, дегенмен Дуан Арзындаев тағы да пас, соққы жасауға болады, соққы, гол! Алмастырып кіргізген Стойчо Младеновтың да бір білгені бар екен. Жаңа Думан Арсындаев бүкіл допты қалай тосып алып берді. Мінекей аяқтың ұшымен тепкен екен. Арсындаевтың жасап берген голы десек те болады. Голдың 80-70% осы Думан жасап берді. Расын айтуымыз керек. Доп қаталасты 2-1 деген ойыншының ортасынан өтті деп пас берді. Ал Зинкович ешқандай да қарамастан соққыны, ауыр соққыны бағыттады. Мінекей дәл осы соққы жетпей тұрған еді. Бағанан бері күлі Мбомбоға да, басқа да ойыншыларға да, әсіресе Барсегенға. Добы әуелете асырылған пас. Мінекей Маркович қайтарды. Доп қайтадан Андре Букия да. Букия не істейді. 77-ші нөмірді киіп алып пас береді Барсегенға. Барсеген соққы! Гол! Повязку и Думан Арзилдаев. Барсегян здесь здорово скатил. И как здорово пробил просто. Украшение футбола. Украшение всех финалов. Арзилдаев просто сделал невозможное. Здорово пробил. И просто точным ударом оставил. Не удел. Кандай кереметко. Барсегянның берген пасы. Және Думан айналдырып тұрып тоғыздыққа топ еткізді. Мен айттым бағанан бері Асхат. Думан Арзылдаевтың бүгін жұлдызды шағы әлі туады деп. Мінекей дәл келген сияқты.